Сәлем баршаға, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз үй жағдайында қарынды қалай тазалайтынды көрсететін боламын. Ең алдымен қарынды тазалап жуып аламыз, сосын таза ыдысымызға қойып, қайнаған суды үстіне құйып, осылай 1-2-3 рет ауыстырып аламыз да, қарынды пышақтың көмегімен ақырындап қыратын боламыз. Байқасаңыздар, міне қолым енді сыртындағы кетіп жатыр. Егер кішкене қатып тұрған жерлер болса, пышақпен қырып жіберіңіздер. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер қарынды қырудан қиналып жатсаңыздар, кемінде 5 минут уақыттарыңыз кетеді, еш қиналмайсыздар. Мен осылай 5 минутта тазалап шықтым. Қарынды жуып, тазалап болғаннан кейін тамаққа қолдана беруге болады, немесе кейіндірек қолдансаңыздар да болады. Тұздап, жақсылап тұздап морозильникке салып қойсаңыздар да болады. Ал осы пайдалы кеңесім ұнаған болса, лайк, комментарий қалдырып, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Сіздерге алдағы уақытта керемет пайдалы кеңестермен және де рецепттермен бөлісетін боламын. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған мен, Санақ Алтынай. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз, және де достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.